Бұл арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы, былайша айтқанда қарттар үйі. Бүгінде бұл шаңырақ астында 65 зейнеткер өмір сүреді. Солардың бірі Ерлан Байментаев. Осыдан бірнеше жыл бұрын инсульт алған қарияның оң жақ бұлшық еттері жансызданған. Дегенмен өмірге құштар қарт бүгінде өз аяғымен жүріп тұрады және сол қолымен сурет салады. Толыққанды өмір сүруге талпынып жүрген қария орталық қызметкерлері мен өзіне күтім жасап жүрген жандарға алғысын білдірді. Бірінші қазан халықаралық қарттар күнінде жалғыз басты бұл қариялар да елеусіз қалмады. Бүгін орталықта бірнеше шара ұйымдастырылып, зейнеткерлерге құрмет көрсетілді. Мұндағы мамандар ардақты ардагерлерге күтімнің тиісті деңгейде көрсетіліп жатқандығын айтты. Қазіртіңді ауқымды іс-шараларымыз болып жатыр. Осы Шымкент қалалық қайырымдылық қорлар, оқу орындары, мектептерден арнайы оқушыларымыз, мұғалімдеріміз кеп ата-апаларымызды құттықтап, сый-сияпаттарын тарту етіп жатыр. Естеріңізде болса, бұған дейін Отырар телеарнасының жанынан құрылған Отырар жүрегі қайырымдылық қорының өкілдері де қазыналы қарттарға арнап мерекелік шара ұйымдастырған еді. Ұжым ардагерлерге ән мен биден шашу шашып, сыйлықтар табыстаған болатын. Айта кетейік, номері 10-ші арналы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы қараусыз қалған қариялардан бөлек мүмкіндігі шектеулі зейнеткерлерді де қабылдайды. Бүгінде мұндағы 13 қызмет алушы ерекше күтімді қажет етеді. Лаура Бабас, Давран Абдиев, Нұрлан Алтынбеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.